Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Қазақстанның ежелгі тарихы пәнінен кезекті дәрісімізді бастаймыз. Дәріс тақырыбы неолит дәуірі. Естеріңізде болса, біз өткен сабақта осы тас дәуірінің алғашқы кезеңі палеолит кезеңін қарастырған болатынбыз. Палеолит кезеңдері бойынша олардың ерекшеліктері анықталды. Палеолит дәуіріндегі алғашқы адамдардың даму сатылары және қоғамдық әлеуметтік ұйымдасуы, шаруашылығының формалары айтылған еді. Енді осы тас дәуіріндегі үлкен бір кезең есепте болады, неолит дәуірі, палеолит дәуіріндегі алғашқы адамдардың өмірі, тұрмысы, әлеуметтік қатынастары, шаруашылығы, мәдениетін айтатын боламыз. Қарастырылатын сұрақтар, бірінші неолит дәуірі, сипаты, ерекшеліктері деп аталады. Екінші сұрақ, неолит дәуірі тұрғындарының әлеуметтік ұйымдасуы, құрылымдық қауым өмірі. Үшінші сұрақ, неолит дәуіріндегі шаруашылық формалары, материалдық мәдениеті. Және төртінші сұрақ, неолит дәуірі деп аталады. Алдарыңыздағы кестеде жалпы палеолит, яғни тас дәуірі, тас дәуірінің ішіндегі палеолит, мезолит, неолиттің кезеңдері көрсетілген. Бұл кезең бойынша жалпы тас ғасырының үлкен хронологияны қамтитындығын білеміз. Және оның ішінде палеолиттің көлемі өте кең, ауқымы уақыты одан кейінгі мезолит және неолит. Мынау біздерде бүгін неолитті қарастырып отырмыз. Неолит және неолиттің біз неолит айтамыз. Неолит дәуірінде қарастыратын боламыз. Жалпы уақытта жаңағы кестеде көрсетіліп тұрғандай бүгінгі нөлден бүгінгі бесінші үшінші нөлдіктер аралығын қамтиды. Неолит дәуірі тас дәуірінің соңғы кезеңі және бұл жаңа тас дәуірі деп атақтайды. Жаңа өзгерістер дегені осы тас дәуірінде. Аса маңызды белгісі неолит дәуірінің бұл табиғаттың дайын өнімдерін иемденуден, яғни өндіруші шаруашылыққа көшу. Яғни өндіруші бұрын дайын терістікпен айналысатын болса, енді ол тек терістікпен айналыспайды, егін салды. Және дайын бұрын аңдарды атып алып аңдарымен аңшықтан өтетін болса, енді мал шаруашылығына көшті, яғни малды өзіне көшті. Енді бұл ең маңызды белгісі. Және бұл ғылымда неолиттік күнкөріс деп аталған. Басқаша айтсақ, табиғаттың дайын өнімінен өндіруші шаруашылыққа көшу неолиттік күнкөріс деп аталды. Осылайша шаруашылықтың жаңа түрлерінің шығуының адамзаттың қоғамындағы әрине үлкен бір дамуындағы орасан зор секіріс болды. Бұл кезден бастап адамның еңбек саласы кеңейді, сонымен қатар сипаты да жаңа сапаға ие болды. Өндіруші шаруа жаңа кетпегендей келмейді, өндіруші шаруашылықтың шығуы неолиттік күнкөрісті. Сол сияқты осы өсімдіктерді өсіруге, жануарларды қолға үйретуге және оларды өсіруге, іріктеуге көшу адамзат тарихындағы отты жағудан кейінгі үлкен секіріс болған екен. Естеріңізде болса, біз орта палеолитте адамдар отты жаға білді деп. Отты жаға білгенде үлкен маңызды болды. Сол сияқты бұл кезде кептен мен жерлеудің қарапайым түрлері қалыптасты. Ағашты, тастан басқа ағашты пайдаланып, ағаштан түрлі еңбек құралдар жасады. Сол ағаштан еңбек құрал жасау үшін балта ойлап табылды. Келесі бір үлкен маңызды белгісі саз балшықтан жасалып, отқа түзелген мықты қыш әдіс керамика жасалу үйренді. Керамика жасалды. Сондықтан да кейде бұл дәуір қыш құмырашылар дәуірі деп атайды. Одан кейін кен өндірудің жаңа алғашқы бездері қалыптасты. Мыс, алтын, қорғасын секілді металдың жұмсақ түрлерін өндіру ісі жүзеге асты. Ежелгі қазақ жеріндегі тайпалар аңшылықпен балық аулаумен де шұғылданды. Оны бізге табылған мынау неолиттік ескерткіштер дәлелдейді. Балық аулаумен шұғылданғандығын көрсететін жаңағы сүргіленген қайықтардың іздерінің табылуы, сол сияқты мата тоқу, киім тігу деген үйренді. Және тағы да бір ерекшелік мынау ыдыстарға геометриялық фигуралар салынды.
Mingirdim. Pasta kesu zonu zıbrata tekstil siyahtı artistlerin mingirdim. Biz burunları paleolitik yaptık. İstediğiniz olsa jar pişiriş teknikası dedik. Yani pastadı, paleolitik pastadı birbirine soklu olarak jar pişiriş teknikası dedik. Ama buna kezde kesu, zonu, zıbrata tekstil deyin artistler kullanılıyor. Sürgülenген kayıklardың, ескектердің, шаңғылар мен шаналардың табуы да ағаштың бөлігі кеңінен меңгергендігін көрсетеді. Тұрақтарын айтатын болсақ, арал өңірінде сексеуіл тұрағында малшылар мен аңшылар тұрғандығы байқалды. Себебі бұл жерде көптеген сиыр, қой, жылқы сияқты үй жануарлардың сексеуі тұрған. Сол сияқты қостанай облысындағы ботай тұрағы, батыс қазақстан өңіріндегі көктүбек кені тұрақтары және тағы да басқалар. Қазіргі кезде жалпы неолит заманына жататын 600 ескерткіш Қазақстан территориясында. Осы неолит дәуірінің енді әлеуметтік ұйымдасуына келсек, алғашқы адамдардың өмірі неолит дәуірінде қалай болды? Яғни әлеуметтік жаны алған кезде бұл дәуір неолит дәуірі рулық қауым кезеңі болып саналады. Яғни әрбір ру бірлесіп еңбек етті, табылған табыс бәрі осы рудың меншігі болды. Ұжымдық еңбек және өзіндік салғырттығын деген ортақ құрылық мүмкіндіктерін. Және тағы да бір айтып кететін нәрсе, неолит дәуірінде алғашқы еңбектік қоғамдық бөлінісі болды. Қоғамдық еңбек бөлінісі болды. Яғни егін шаруашылығы мен мал шаруашылығы мен жеке шаруашылықтың түрлеріне айналуы. Мен егіншіліктің жеке шаруашылық түрлеріне айналудың қоғамдық еңбек бөлінісі деп сипатталады. Және ру өмірінің ең елеулі шаруашылық, қоғамдық және идеологиялық мәселелерін кеңес шешті. Яғни рулық кеңес деген болды. Бұған рудың ересек адамдары қатысты. Және әрбір рудың өзінің көсемі немесе сақемі дейміз және болды. Және олар соғыс кезіндегі мына көрші рулармен басқа да елдермен қатынастарда бір немесе бірнеше көсемдері болды. Бұлар сол барлығын шешіп отырды. Әйелдердің шаруашылық рөлінің артуы, яғни аналардың локалды мекенжайға көшуді тудырды. Яғни бұл деген сөз мынау бүкіл шаруашылықта әйел адамның рөлін жүрді. Олардың мынау кетпенді егін егу, кері жаңағы шаруашылықта әйел адамның рөлінің зор болуына алып келді. Сосын жаңағы тамақ жасау, тамақ дайындау, балаларды өсіру, соның барлығында әйелдің рөлі жоғары болғандықтан туыстық адамдардың соғы осы аналар жағына тоқтасты. Сол үшін де біртіндеп бұл аналардың рөлінің өсуіне, яғни аналық рулық қауымның орнауына алып келгені. Сөйтіп бұл дамыған рулық қауымдағы бұл кезеңді неолитте аналық рулық қауым деп. Осы кезде сонымен қатар тайпа бірлестіктері пайда болды. Тайпалар тұқымдас жағынан және шаруашылық түріне қарай біріккен бірнеше рулық қауымдар құрды. Сонда тайпа бұл рулардың құрылды. Неолит дәуірінің еңбек құралдарына алдарыңызға мінекей ұсынып отырмыз. Мұнда өз тас құралдар жасау ісі бұл кезде қолданады. Олардың орнына жаңағы мен айтқан кен өндіре бастап дедік қой, мыс қосылған бұйымдар жасалған. Мінекей алдарыңызда ыдыстары бейнеленіптұр. Бұны семинар сабақтарында тағы да қарайсыздар, кәдімгідей уақыт аздау. Одан кейін неолит дәуірінің соның келесі кезең энеолит деп айтамыз. Энеолит дәуірі ол мысты тас дәуір деп аталады. Бұл кезеңде энеолит дәуірінде адамдар мыс қалдықтарды толық игеріп оны тұрмыста кеңінен қолдана бастады. Энеолит дәуірі біздің заманымыздан бұрынғы үшінші 2000-ші жылдықтар аралығын қамтып жатыр. Бұл дәуірдің басты ерекшелігі жоғарыда атап өткеніміздей металл өңдеуді игеру болып табылады. Тастан жасалған шапқыға қарағанда мыстан жасалған соттың немесе басқа да құралдардың жұмыс істеу тиімділігі көбесе артты. Мыстан жасалған құралдар тиімділігі нашар, тас құралдарды жаппай ығыстырып шығарамыз. Мыс қалдықтарын ойлап табуы құралдарды көбейтіп шығаруға мүмкіндік береді. Мыстан жасалған жаңағы өткізуші құралдардың пайда болуынан жаңағы айтқандай қармақ сияқты бұрын белгісіз болған құралдарда ойлап
Осының бәрі инеолит дәуірінің басты ерекшелігі болып табылады. Сонымен сонда қарап отырсаңыз, мысты игеру бұл инеолит дәуірінің басты сипаты десек те болады. Мыстың жаңағы жасалған құралдар әрине тасқа қарағанда икемделгіш, иілгіш және көп нәрсе көп функциялы болды. Инеолит дәуірінде тағы да бір басты белгісі мал шаруашылығы дамыды. Мал шаруашылығы басым дамыған аумақта Қазақстан далаларында бұзалы сөйтіп басталады және үлкен өзгерістер алып келді. Бұл дәуірде климат ылғалды болатын сондықтан да мұнда табиғи орта сүт қоректі жануарлардың әсіресе жылқы малының көбеюіне жағдай жасады. Жылқы малы. Сонда біз мен бұрында айтып отырмын балалар, табиғаттың өзгеріс, табиғаттық мына географиялық климаттық фактор бізде адамзат өмірінің дамуында маңызды рөл атқарады. Көрдіңіздер ме? Табиғи жағдай бұл жалпы жануарлардың түрін өзгертті және сүт қоректі жануарлардың әсіресе жылқы малының көбеюіне жағдай жасаған екен. Осындай табиғи бұрын бір жерден екінші жерге жиі қоныс аударатын аңшы тайпалар өздерінің көрші аумақтарын қысқартып бір орында ұзақ уақыт сақтай бастады. Аң аулау алқаптарының босауы енді керісінше мал санының одан әрі ұлғаюына алып келді. Инеолит тұрғындары төрт түлік малды әсіресе жылқыларды көптеп ұлғайды. Анағұрлым үлкен аумақтарда шаруашылықтың бір бірімен шұғылдана бастады. Осыдан олардың неолит кезеңінде болып өздерінің мәдениеттері пайда болды. Инеолит дәуірінде алғаш рет мыстан жасалған пышақтар, шаппас оттар пайда болып, мыстан инелер мен кереуіштер жасалды. Алдарыңызда инеолит дәуірі енді қолдар тұр. Солтүстік Қазақстанда Ботай қырағынан табылған және Маңғыстаудағы табылған құралдар. Енді қорытынды жалпы бұл инеолит дәуірінің Ботай мәдениетін біз ерекше атап өтеміз. Ботай мәдениетінде көптеген жылқы сүттерінің табылуы сол дәуірдегі жылқының кеңінен қолданғандығын айтады. Дәлелдейді. Енді қорытындылай келе айтатыным, неолит дәуірінің басты ерекшелігі табиғаттың дайын өнім иеленген өндірістік шаруашылыққа көшу. Басты ерекшелік яғни табиғаттың дайын өнімін иеленген өндірістік шаруашылыққа көшу. Екінші, неолит дәуіріндегі өзгерістер керамиканың дамуы, кеңісінің қалыптасуы басты белгісі. Әлеуметтік ұйымдасуы бойынша дамыған аналық құрылық қауым дейміз. Одан кейін тас құралдарын жетілдіруде жаңа әдістер кесу, жону, тегістеу әдістері пайда болды. Инеолит дәуірінің басты ерекшелігі ретінде мысты қолданғандығын айтамыз, металл өңдеуді игеруін айтамыз. Және келесі жылқыны қолға үйрету да басты осы инеолит дәуіріндегі жаңалық болып саналды. Және оны салт мінуге жылқыны қолға үйрету мініске пайдаланған. Жерлеу ғұрпы мен басқа да белгілері инеолит тұрғындарына тотемизмнің бабалар айрығына табынудың болғандығын көрсетеді. Міне енді алдарыңызда осы сұрақтар тұр, мына сұрақтарға жауап берулеріңіз қажет. Неолит дәуірінің басты ерекшеліктері қандай болды? Неолит көрсеткішінің мәніне неолит дәуірінің әлеуметтік ұйымдасуын сипаттаңыз. Тас өңдеудің қандай әдістері болды? Инеолит дәуірінде шаруашылықта қандай өзгерістер болды? Анаруылық қауым қалай қалыптасты? Оның негізгі белгілері қандай? Патриархалдық қоғам ретінде деген сияқты сұрақтарға жауап берулеріңіз қажет. Осымен менің дәрісім аяқталды. Жақсы сау болыңыздар.